Сәлем, әлем! Бұл біздің Лофт отельдегі шведский стол. Қай жер ашылды? А, иә, Нават қой, Нават. Таңғы астамыз. Ажарка кілең тәтті жақсы көреді, өзіне тәтті заттар алып алды. Это не десерт, ой, это Папасы, десерт. Папасы екеуіне алды, Айша. Ташкент Сити парктамыз. Жақта флагтар, ана жақта біздің флагымыз Ну, бар. Ана жақта не? Керік жираф жайылып жүр, иә? Қаланда. Ну, мында дельфиндер жүзіп бара жатыр. Не ол? Мен акуладан жүзіп Акула емес, дельфин, дельфин. Дельфин. Как раз Ажар тура сондай образда. Вау, иә, расымен, мәссаған. Русалка дельфинмен жүзіп бара жатыр. Иә? Конечно, дельфины же любят русалок. Да. Так, мында біздің флагымыз бар ма? Кішкене, кішкене, кішкене Астанаға ұқсап қалады. Хилтон дейді. Болғанда. Иә, біздің флагымыз да ілулі тұр екен. Анау қара мен, ой, қызыл мен ақ қандай флаг? Соны білмедім. Бордовый, бордовый ақ, білмеймін. Комментарийға жазып кетіңіздерші. А то біз білмейміз. Иә, қалған білеміз, иә. Германия, Америка, Ұлыбритания, Америка. Өзбекстан, ар жақта Түркия, Қазақстан, Қытай, Өзбекстан. Ал енді Жұлдыздар музейіне кеттік. А, музейге кіріп келе жатырмыз. Ажар, не бар онда? Вау, Гарри Поттер! Саламатсыз ба? Телефон. Ой, кім ұйықтап отыр, шошып кеттім. Так, Мона Лизаның копиясы. Ой, что-то аузы қозғала ма? А, жоқ, өзі қозғалады. Картина. Картина қозғалады, көзін қозғалтады, в общем, аузын қозғалтады. Қозғалады екен Мона Лиза. Надо навести немножко. Барлық известный картиналар. Ой, мынаның артынан мистер Бин қарап тұр ғой. Жақта Айшаның картинасы ілулі тұр ғой. Ол да қозғалады. Қане, қозғалады? Ух ты! Ажар, Айшаның картинасы тоже қозғалады. Королева Англии. Так, мынау трон, Англияның несі, ал мұнда Путин. Путин. Дай руку. Чуть-чуть выше. Да. Нелер ғой? Иә, офисный. Телефон. Да, бұрынғы телевизор шығар, иә? Не бар ол жақта? Вау! Майкл Джексон. Мерлин Монро. Мерлин Монро. Сен танымайсың ғой енді. Бірақ онша ұқсамайтын сияқты екен, иә? Иә. Майкл Джексон ұқсайды. Мерлин Монро онша ұқсамайды. Роналдо. Иә, а мынау Месси ұқсайды ма? Бойы ондай болмайды. Мессидің бойы кішкентай екен. Өйткені мен оның бойымен уже. Білдейсің ба? Роналдо метр Секіреді ғой метр. Да, оны қайдан білесің? Ой, мында кім? А, Джек Воробей, капитан Джек Воробей, Воробей. Ол да кішкене. Вот, мистер Бин. Қане мистер Бин? Ой, мистер Бин, сәлем. Ну, баяғыда не. Чарли Чаплин. Чаплин. Ең бірінші жаңағы кино. Ал бұл кім? Мен танымаймын бұны. Сен кімсің? Мен сені танымаймын. А может, Өзбекстанның бір әншісі шығар. Ал мында кім? Мынау кім? Мен танымаймын. Қытайдың бірдеңесіне ұқсайды. Либо Корея. Иә. Жоқ, Өзбекстанның бірдеңесі ғой деймін, өйткені анда неде көрсетіп тұр, әне. Андай. Шахрукхан. Бұларды танимыз. А мынау кім? Ол Шахрукхан. А мынау кім? Сен кімсің? Тоже Индияның несі ғой деп. Жоқ, ол кім? Айша. А, мен Арнольд Шварценеггер. Ну, оны танимын. Бірақ атын білмеймін да, білемін. Иә, бұл мынаның атын ұмытып қалдым. Ну, кім еді ғой? Мынау Брюс Ли. Апасының. Брюс Ли. Мынау Джеки Чан. Иә, Джеки Чан, ол апасының фильмдерді. Жоқ, трюктар де. Иә, трюктар. Оның шын өмірде істейді. Стеклоға не істейді. Иә. Так, мында қай жақтың актерлары? Түріктің актерлары. Қара Севдада ойнаған. Мен бірақ қарамағанмын, не ол телесериалды. Ал анда Сұлтан Сүлейман хан. Бұл кім? Microsoft. Фейсбуктың, иә, создателі Microsoft. Софт. Иә, кімдер ғой? Атын ұмытып қалып тұрмын. Сен менің, мен всегда еркелеткенде айтушы едім ғой. Мынау Эйнштейн, умник дейді. Ой, біледі біздің Ажар. Иә, ол аға. Ол еще Эйнштейн. Иә, Эйнштейн. Ташкент Сити паркта күндіз ешкім болмайды екен, өйткені күн ыстық. Зине де жаңа бір нені ұстап, ыстық деп, қолым күйіп қалды деп, сонымен жылап фотоға түсті ғой. Кешкісін қыдыру керек екен парктарда. Бізбен бірге болыңыздар, өйткені біз бүгін Корейский паркқа барамыз ба, қалай аталады ол? Бассейнге барамыз. О, еще бассейнге барамыз, иә. Если біздің барлық видеомыз ұнаса, лайк, подписка басыңыздар. Мұнда фонтан үшін негізінде келгенбіз, иә. Фонтандар өте әдемі болатын, бірақ қазір күндіз барлық фонтан өшірулі екен. Қазір басқа паркке барамыз. Күн өте ыстық. Мен бұндай ыстықты ешқашан көрмедім. Не, я хочу осы суды былайынан бетіме теуіп. Екеуі араласпайды су. Араласпайды мұстан. Мына жерде жаман су мен таза су. Үйректер жүзіп жүр екен, иә. Тағы біреуге. Иә, балапандары бар. Четко көрінеді ма жүзіп жүргендері? Су тап таза деп айта алмаймын енді, бетінде мындай нелер қалқып жүр, бірақ Су ондай ыстықта мен аяғым прямо күйіп жатыр. Күйіп жатыр. Я 5 секунд тұрсам болды, аяғым. Мына фонтандар жану керек қой, бірақ қазір істемей тұр барлық фонтан. Бассейнге барғым келеді. Бассейнге кеттік онда. Жоқ, тағы бір паркке барамыз, сосын бассейнге. Жақсы. Сонымен, біздің видеомыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.